Кезінде алтадаммен құрылған отырар сазы оркестрінде бүгінде 66 музыкант қызмет атқарады. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасындағы міндеттерді орындауда. Фольклорлық этнографиялық ұжымның рөлі ерекше. Бүгін осы оркестрге жетекшілік ететін Дінзухра Тілендиева ордаға арнайы шақыртылды. Европа төрінде өнер көрсетіп, халқымыздың музыкасын әлемге танытып жүрген ұжымға президент алғысын білдірді. Және Дінзухраға әкесі Нұрғиса Тілендиевтің ізін жалғап келе жатқаны үшін үлкен ризашылығын білдірді. Жаста болса бас болып жүрген оркестр жетекшісі елімізде ұлттық өнер саласын дамытуға зор мән беріліп отырғанын айтты. Сондай-ақ жүзеге асырылып жатқан даму бағдарламаларын түгелдей қолдайтынын жеткізді.